Атырауда дамуында чешуі бар балаларға арналған орталық ашылды. Мұнда ЗПР, ЗРР, аутизм және даун синдромы диагнозы қойылған ұл-қыздарға түрлі психологиялық медициналық көмек көрсетіледі. Атырауда ашылған арнайы орталықта 1,5 жастан 13 жасқа дейінгі аутизм, даун синдромы диагнозы қойылған және психикалық дамуымен сөйлеу тілінде кемістігі бар балаларды дамыту үшін бар жағдай жасалған. Жоба жетекшісі және орталықтың негізін қалаушысы Диляра Қойшиева 2021 жылы осы сала бойынша кабинет ашып қызмет етіп келеді. Бала саны көптігінен ата-аналардың өтінім беруімен кабинет ашып, балаларды қабылдай бастадым. Бала санының көбеюіне байланысты кабинетті кеңейту мақсатында жарқыра жобасына қатысып, қайтарымсыз грантын иегері болдым. Қазіргі таңда жарқыра жобасының қолдауымен 4 кабинетіміз жұмыс жасап жатыр. Қазіргі таңда 37 бала бала бақшаға, қалыпты бала бақшаға, 20 бала мектеп қабырғасында оқиды, және 50-ден астам оқушымыз жақсы нәтижеге жетіп, орталығымыздан жақсы нәтижемен кетті. Орталықта балаларға арналған негізгі 4 кабинет жұмыс жасайды. Олар абатерапия, логопедия, дефектология және әртүрлі тақырыпта топтық сабақ өткізілетін орындар. Сауқаларға кішкене өзгеріс болды. Сөйлеп, даму жағынан, отыру жағынан алдын отырмайтығын біздің бала. Басқа центрлерге барамыз, бір күн отырады, басқа күн отырмайтығын. А, мынаған келгелі, Дилер апайға келгелі, жақсы. Отырады, тыңдайды, Дилер апайды тыңдайды. Өз жақсы көреді, барам деп айтады. Айта кетейік, 2021 жылы кабинет ашылғалы бері 37 бала қалыпты балабақша қатарына қосылса, ем алған 20-ға жуық оқушы өз мектептерінде білім алып жатыр. Нұрислам Құмар, Айбек Қуандығұлы, ТТК 42, Атыраудан.